Алматыда алғаш рет көппалалы аналар тіккен бұйымдар сатылатын дүкен ашылды. Әскер ана деп аталатын онда қос тігінші және сатушы жұмыс істейді. Оларда бақытты отбасы орталығы аясында білім алғандар. Енді батыр аналар қолдан шыққан қолөнер туындыларын қайда апарам деп бас қатырмайды. Бағасын қойып дүкенге өткізіп кетеді. Ал түскен қаражатты әрі қарай өз ісін жалғастыруға жұмсауына болады. Өйткені нысанды жаны жомарт жандар тегін берген. Толығырақ тілші Жадыра Омаржан жалғастырады. Бұл дүкеннің ашылуын көп балалы аналар ұзақ күтті. Мұнда олар тіккен бұйымдарын саудаға шығара алады. Тапқанын кәдеге жаратып, кейін өз ісін дамытса болады. Ал дүкенде көздің жауын алатын қазақтың костюмдерінен бастап, 100-ге жуық тауар түрі сатылады. Бастысы қолөнер бұйымдарының бағасы қолжетімді. Дайын тауарлардан бөлек, онда өзіңіз қалаған дизайн мен заттарға тапсырыс қалдыруға болады. Мұнда тіпті өлшемді алатын қос тігінші де күнде жұмыс істейді. Қайда сатарын білмей, Инстаграм парақшасы арқылы сатты. Мысалы, әрқайсы бір бөлік-бөлік бутик или магазиннен орын арендовать ететін біз оған ақша төлеу керек. Сол үшін біз осы әкімшілікпен бірге ақылдаса келе, осы бүгін осы магазинді міне ашылғанымызға бір жыл толуына байланысты бізге мінекей демеушілердің көмегімен бүгін міне магазинімізді ашып жатырмыз. Әрқашан өзін дамытудан шаршамайтын аналардың бірі Роза Асқарова. Бұрын тігіншілікті тәмамдаған ол, кейін бала бағып, сүйікті ісінен қол үзіп қалыпты. Енді уақытты босқа жібермей курсқа қатысып жатыр. Ал дүкеннің ашылуы өзіне үлкен мотивация болғанын айтады. Өйткені жасаған бұйымы өтімді болу үшін сапалы әрі жылдам тігуге мықтап кіріспек. Сөзінше, тігіншілікте дамып, түрлі техникалардың пайда болғанын айтады. Сондықтан үйрену үшін қашан да кеш емес. Қыздар келсін, оқысын. Жақсы үйретіп жатыр. Енді мына неден магазинде ашылып жатыр. Көпбалалы отбасының жа аналар жұмыс істесе, соны істеген заттарын өзіміз сол жерде сатамыз. Үйренгеннің зияны жоқ қой енді. Көп нәрсені білген өзіңе жақсы мысал үшін. Өзімде қыздарым өсіп жатыр. Оны былай бизнес қылсаң да болады, өзің былай істесең де. Бұл идея бұдан арту өсу бойынша жаңағы аналардың өздерінің қойған жаңағы талаптары. Мысалы, біз ал мақыл келдік, осы жерге тіркелдік, бірінші келіп тіркеледі. Сол тіркелгенін не істейміз? Бізге нақты бұл бақытты отбасының бізге не пайдасы тиеді деген сұрақ туындады. Құр үйрене салып үйде отыра бермейді, олар барып жаңағыдай тігін жұмысын жасап, оны сататын жер ашу керек болып, ой болып, сол жерден жағдай үлкен дүкен аштық. Айта кетейік, Түрксіб ауданында 2600-ден аса көп балалы ана бар. Олардың 500-і, 6 және одан да көп баласы бар, яғни кеудесіне алтын мен күміс алқа таққандар. Жадыра Омаржан, Сағынтай Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы.